Тақырыпқа сабақтас, Жалғаш ауданының әкімі Асқарбек Есжанов халықаралық қарттар күніне орай бірқатар ардагердің шаңырағында болып құрмет көрсетті. Сондай-ақ салтанатты жиынға қатысып, елдің ұйытқысы қазыналы қарттарды мерекемен құттықтады. Бибайша Қайырбаева аудандағы ең қарт кейуана, биыл 103 жасқа толып отыр. Тылардагер еңбекке жастайынан араласқан қос ғасырдың куәгері мерекемен құттықтап келген ел ағаларымен емен жарқын әңгімелесіп батасын берді. Аудан әкімі бұдан соң Мыңбай Байтынов, Балыш Омарова, Шыңғыс Айбосынов секілді қазыналы қариялардың шаңырағында болып сый құрмет көрсетті. Sizin merekenizden arnayı kutuktap kırşı ayakta kere oturunuz. Köme rahmet aydalayın. Ardagerler, elden ıytkısı, kazınası, beregesmen birlige. Sonduktan, kariyanı qadırlep, kürmet kürsütü, ırpaq barızda. Saltanatta şarada Audan akim Asqarbek Esjanov, öngirden ösüp örkendeuine, ölşeusiz ülis qosqan türlü sala ardagerlerin töl merekelerimen kutuktap, iyi lebizin jetkizdi. Audanımızda Sadık Aliyev basqaratın ardagerler kengesi jumıs jasaydı. Kuramında 4000-ga jok müşesi var. Қазірдің өзінде зейнет жасында болса да, зейнетке шықса да, қоғам өмірінен тыс қалмай, ауданымыздың әлеуметтік, экономикалық, әдеби, мәдени қоғамдық өмірінде белсенді араласып келеді. Бұның өзі ұрпақ тәрбиесінде, елдің болашағында біздің ардагерлеріміздің бейжай қарай алмайтындығын көрсетеді. Бұл дегеніміз осы ардагерлеріміздің өнегесі. Ülkelerimizin izi, nece aytıp etken yerlikpen, örlikpen, yerlikten salıp etken izi, jas ırpaqtı otkındarga jutkızbay, tolkındarga soqqızbay, sätsizdik degen jartastarga soqqızbay alıp kele jatır. Ülken ömür muhitinde sizlerden belirli tärbiyeleriniz de, önegeleriniz de älde erekşe. Жалағаш аудандық ардагерлер кеңесінде бүгінде 4000-ға жуық зейнеткер тіркелген. Қариялардың белсенділігі жоғары. Қандай шара болмасын, бел ортасында жүреді. Қоғамдық ахуалдың тұрақтылығы, жастар тәрбиесі, жұмыспен қамту секілді маңызды мәселелердің басында аудан ардагерлері жүреді. Мерекелік жиында елдің бірлігін сақтап, экстердің ұйытқысы болып жүрген қазыналы қарттар құрмет төрінен көрінді. Аудан әкімінің алғыс хатымен Исламов Балтабай Исламұлы марапатталады. Жер қатынастары саласының ардагері. Қарттар күні қайырлы құтты болсын. Мынау біздің Ақсудан келген жағы көрдіңіздер қыздар, кемпірлер қойынды. Бас байғыны жеңіп алды. Жылда да алып жүр осында байғыны. Қайғыны Спартакияда болды, онда да қарттар содан жаңа көп жеңіп алды. Сондай озат ауылымыз, қарттарымыз озат, тың. Мысалы мен өзім 80-демін, ақсақалдардың төрағасымын сол Ақсу ауылында. Осылардың бәрін ұйымдастырып, нағып жүрген өзім. Білім саласының ардагерімін, мектепте 40 жыл жұмыс істеп, ұстаздық еңбегімді атқарып, осындай зейнеткерлікке шыққаныма да 4 жылдың жүзі болды. Мына бүгін ауданымызда үлкен мәдениет үйінде кереметте үлкен шара өтіп жатыр. Ардагерлер күніне байланысты ардагерлерді ұлықтап, аудан әкімінің алғыс хатымен бүгінгі күні марапатталдым. Барлық ардагерлерді және осы мерекемен тұспа-тұс келген ұстаздарды төл мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Салтанатты шарада әжелер ансамблі ауылдың алты ауызын айтып, көрермен қошеметіне бөленді. Әкімнен Ротаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.